Мемлекеттік биліктің бірден бір бастауы халық. Заң мен сот алдында жұрттың бәрі тең. Әркімнің өмір сүруге құқығы бар. Адамның қадірі қасиетіне қол сұғылмайды. Қазақстан Республикасын қорғау оның әрбір азаматының қасиетті парызы және міндеті. Бірінші бабынан бастап қандай құндылықтарымыз бар? Қазақстан қандай мемлекет болады? Қазіргі күні қандай алдына қойған мақсаттары бар? Соған қалай жету керек? Осы Конституцияның арқасында. Бұл негіз, бұл тәуелсіз Қазақстан мемлекеттілігінің толық құрылғандығының белгісі. Барлығы осы құжатта сақталған. Барлығы осы құжатпен тәртіпке келтіріледі. Біз өзіміздің мемлекеттілігіміздің барына, өз ата заңымыздың барына шүкіршілік еткен бақытты халықпыз. Теңдік пен татулықтың ұйытқысы болған ата заң ырысы еселеніп, берекесі артқан Қазақстанның негізгі тірегі.